Елбасының бастамасымен Қазақстанның өңдеу саласында ұлттық чемпиондар болуға және елдің экспорттық әлеуетін арттыруға лайық компаниялар пулы айқындалды. Бұл туралы бүгін орта бизнесті қолдау бағдарламасын талқылауға арналған жиында Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің басшысы Қуандық Бишімбаев мәлімдеді. Кәсіпкерлікке кеңінен қанат жаюға мүмкіндік беретін бағдарлама жайында тілші бейнематериалында. Бәсекеге қабілетті көшбасшылар ұлттық чемпиондар орта бизнесті қолдау бағдарламасына қатысу әрі ол жерде үздіктер сапынан көріну біз үшін үлкен сенім әрі мүмкіндік дейді Алагиум электрик компаниясының жетекшісі Еркебұлан Ілиясов. Электр құрылғыларды шығаратын кәсіпорын былтыр 16 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Оның 35% экспорт. Осындай зауыттарға, экспортқа шығарылатын компанияларға өте үлкен қолдау. Төменгі несиемен қаражат бөлініп жатса, сол қаражаттың арқасында жаңа технологияларды алып, өзіміздің шығарылып жатқан өнімнің сапасын жоғарылатып, арттырып, жоғарылатып, сол бағытта жұмыс жасауға өте үлкен мүмкіндік береді. Ұлттық чемпион атану кез келген компанияның басына бұйыра бермейтін бақ. Келіп түскен 300-ден астам өтініш арасынан 32 компания сұрыпталды. Олардың 20-сы агроөндірістік кешен, 7-і машина жасау және 5-і құрылыс материалдарын өндіретін компания. Бұл компаниялардың жалпы бүкіл түгел алатын болсақ шығарылатын өнімі 340 миллиард теңгені құрайды. Олардың экспортқа шығарылатын айналымы 45 миллиард теңгеге жуық және 23 мың адамға қазір жұмыс беріп отыр. Бұл жұмыс бітпейді, бұл 32 компаниялармен келесі 2 жылда да біз жұмыс істейміз оларды дамытып және экспортқа шығарып. Бағдарлама қатысушы компанияларды дүниежүзілік сауда ұйымына кіру қарсаңында бәсекеге қабілетті ете отырып, ел экономикасын қуатты қылары анық. Достық Талғатұлы, Батырбек Ғаділбек, Астана.